И бәріңізге сәлем достар, сіздермен Мақсат. И бүгін мен FIFA 17 ойынынан өзімнің карьера за игрокамды жалғастыратын болам. Ал ендеше кеттік. И достар, календарды қарайтын болсақ, бүгін бізде Спартак Москва командасымен ойын бар, және де Лига Европаға квалификациясында ойын бар. Бүгінгі осы екі ойын ойнайтын боламыз. Осыны қарап жіберейік. Просмотр встречи, мына жақта көптеген командалар бар. Жақсы, Монако бар, Атлетико Бильбао, Абердин біз шақырған команда, Абердин тұсында Эвертон бар, Аякс, көп-көп мына жақта команда ойнайды, жақсы ойнайтын командалар көп негізі. Интер, Интер, кімдер бар? Қазақстан командалары жоқ па екен, соны қарай жүрейінші. Осындай жалпы Қазақстан осындайларға түсті ғой негізінде. Түскен сияқты еді негізінде. Спартак Москва да жалпы квалификацияда ойнайды екен оларда. Лига чемпионов сонда кім түсті? Түсінбедім мен. Қазақстан командалары жоқ ау деймін. FIFA-да жоқ болған соң қоспаған ау деймін. И бүгін бізде осы екі ойын, и потом кубковый матч бар алда. Келесі видеода болады бұйырса ол. Достар, и таблицаны көріп жіберетін болсақ, біз 3-ші орында жатырық, бірақ бізде 6 ойын, біз если Спартак Москваны ұтсақ, 17 очкомен Зенит командасынан 1 очко озып кететін боламыз. Сол үшін бүгін ұтып бару керек, ұтып бару керек емес, ұту керек сол. Ал кеттік, ал бастайық. И достар, міне біз бүгін Спартак Москваның жерінде ойнайтын боламыз. На выезд десек те болады. Күн жақсы болып тұр. Ал ендеше матчымыз бастайық. Спартактың атакасы, удар. Бірақ қисық жіберді вообще. И кеттік, біз чё-то өзіміз коробкамыздан шығармай аттар. И міне, оп, мына жаққа Смоловқа, Смолов дальше. И ай-яй-яй-яй, атака дұрыс жүрмей аттар. Спартак те оңай команда емес енді бұларда. Былай айтқанда қазір чемпион болған команда ғой. Енді FIFA-да емес, енді кәдімгі шын өмірде былай. Жақсы ойнап жүр соңғы время, соңғы 2 жылдықта. И міне, Каборе. Удар Смолов. Красавчик, нормально. Бірінші ударымыз Ребров шығарып тастады, енді ол удар чувствовать еткен жоқ. Көтерді. И Камбаров, ой-ой-ой-ой. Спокойно, спокойно, опасный удар болды негізі баспен. И Смоловқа, Смоловқа. Ай-яй-яй-яй-яй. Ала алмай қалды. Көп дым істей алмай жатыр енді Спартакқа. И Спартакта атакасы удар. Спокойно. И достар, міне өз бірінші тайм бітті. Бірінші тайм нормально, енді қызық болды. Енді біз лидировать етіп жатырық десек те болады. Нормально аналарды атака істеп жатыр Спартакта. Ал енді екінші таймды көрейік. Кеттік, кеттік, кеттік. Жуазиньоны күтеміз, күтеміз. Ей, мына жаққа ауыстыр. Ай-яй-яй. Жете алмай жатырмын вообще. Аня Кабураны көріп тұрмын. И все, кеттік, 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 кеттік. Подача. Ай-яй-яй. Глушактың орнына Зобнинді шығарды ғой. Зобнин де мықты ойнайтын игрок негізінде. Ой-ой-ой-ой-ой, әдемі екі ортадан өтті. И қашып баратыр. Жуазиньо. И удар! Ай-яй-яй-яй-яй! Қалай теуіп? Әдемі момент, әдемі момент болды, достар. Ах, Каборе, ай, красавчик. Травма алды ана жақтан біреу. Кім екен алған? Білмедім, ал кім алған, қазір көреміз, ана жақтан көрсетеді. Зобнин алып, Глушактың орнына шыққан жаңа. Мах. Екінші, прикинь, екінші уже травма. Фернандо. Каборе сындырып тастады. Ұят болатын болды ғой енді. Сындыра беріп. Зобниннің орнына Луиз Адриано шықты. Фернандоның тас кима біреу шықты ғой. Опа, міне кеттік ал, міне, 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 жетісіп қалатын шығармыз, может быть. Чё за пас беріп жіберді? Ё-моё. Чё за пас, вообще пас емес қой. Спокойно тіреп алып жүруге болатын еді. Обидно, достар, обидно вообще. Ничья болып қалған. Мына жаққа біз шығарам екен, көрейік ал. Бүгін біз шығарды составқа. Лига Европаның квалификациясына. Міне бізде группамыз көрсетіп жіберейін. Осы группадан 2 адам шығады тек. Валенсия бар біздің группадан, енді танитын клубтардан. А екі клуб танымаймын енді. Валенсия жақсы ойнайтын команда негізі Валенсия. Көреміз енді алдағы уақытта ойнаймыз ғой, ол командамен де ойнайтын боламыз. Бірінші мына екеуін ұтып алу керекпіз ғой. И достар, міне Евролига бірінші ойынымыз біздің бүгінгі. Қызық болатын сияқты енді бүгінгі бірінші ойынымыз. Стадион, тамаша стадион. Лига Европы, групповой этап бүгін бізде. Ой-ой-ой-ой-ой. Не оценить етпеу керек, мына командалар жақсы ойнайтын сияқты. Удар! Ах! Жақсы удар болды. Ой-ой-ой-ой, достар, гол салуымыз керек, тез-тез гол керек, гол, гол, гол. Без гола болмайды. Смоловты көріп тұрмын ал. Кеттік, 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 Смолов. Өзі один-один шығып кеткен адам еді, кіріп кету керек еді ортаға. Опасно ойын кетіп жатыр, достар, опасно, гол салуымыз керек тез-тез. И достар, мен бірінші тайм бітті, бірінші тайм вообще ойнай алған жоқпын, енді 6-1 рейтинг. Ай-ай-ай, достар, салмай қалдым моментті. Тамаша момент болып еді негізінде. Біздікі штрафной мане, ё-моё. Вообще ұнамай отыр ойын бар ғой Краснодардың. 0-0-0, вообще дым істей алмай жатыр. Бере қойшы мына жаққа. Кеттік ал, міне бірдеме істейікші. 0-0, вообще дым істеп жатқан жоқ. Всю команда ойнаймын ғой, а то былай ойнағым келмей кетті жоғары. Шынымды айтайын. Все нападение қойды достар, міне. Енді қызық болатын шығар. Тез-тез алда жүру керек, тек артқа қайтпаймын мен. Алда жүрем. Гол салғызып алмау керек. И гол! Ай, вратарь, теп-теп. Достар, вообще қызық емес ойын болды ғой, вообще өзіме де ұнаған жоқ бар ғой. Дым істей алған жоқпыз ғой вообще. 0. И достар, видеоны аяқтамас бұрын сізге айтып кетейін дегенім, мен карьера за игрокадан басқа және тағы карьера бастайын деп отырмын, за команда болады, бірақ қандай командалар бар, соны комментарияға жазып кетіңіз. Өзім жақсы командалар таңдап аламын. И сосын Реал, Барселона топовый клубтар керек емес, достар, ондай мен ойнағым келмейді мен. Топ клубтармен да енді средний клубтар керек та, средний, қатты жаман да емес, средний клубтар керек. Лига чемпионға жеткізіп, сол средний клубтарды затқан істеуге да, чемпион сосын өткізуге. Енді карьера за игрокадан чемпион өткізу оңай емес қой енді. Игрок болып ойнайсың да өзің. И сосын ол қиын болады да, игрок болып ойнағанда өзің істейсің. Если за команду болып ойнағанда мен осы сатта, онда не нормально ұтар едім бар ғой көп матчта. Сөйтейік онда достар, мен ертең карьера за этот бастаймын, команду бастаймын. И зат комментарий жазып кетіңіз, қандай заттар, варианттар бар екенін. Сол нормальный варианттар таңдап аламын ғой өзім. И достар, сау болыңыз, сізбен болған Мақсат. Арнаға жазылуды ұмытпаңыз, лайк басуды ұмытпаңыз. Қош, сау болыңыз. God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon.